Ал Елорданы түтін жайладым. Бүгін еліміздің бас шаһарында түтін иісі сезіліп, қою тұман басқандай болып тұрғанын барлығымыз көрдік. Қазгидромет мамандарының айтуынша, ауада ластауыш заттардың шекті нормасы асқан. Қалалық төтенше жағдай департаменті Астана маңында ешқандай да бір ірі өрт болмағандығын айтты. Ал Елордада түтіннің жайылуы өзге өңірлерден келген құбылыс дейді синоптиктер. Тағы барынша далаға шықпауға кеңес беріліп отыр. По карте НАСА 16-17. НАСА-ның картасына сәйкес 16-17 сәуірде Павлодар және солтүстік Қазақстан облыстарында өрт ошақтары байқалды. Бұл өрттер өз кезегінде бүгін Елордада байқалған түтінге әсер етуі мүмкін еді. Жалпы жақын күндері Елордада ауа райы құбылмалы болады. Сәуірдің 18-і, 20-сі және 21-і күндері жауын-шашын жауып, қатты дауыл болуы мүмкін.